Ұлы дала ән мен жыры ақындықтың жеті қыры. Осында төмен жайық жерінде алғаш рет айтулы ақындардың қайырымдылық сазды кеші ұйымдастырылды. Рухани шараға алашқа аты мәлім отауызды орақ тілді ақындар Балғынбек Имаш, Жандарбек Бұлғақов, Айнұр Тұрсынбаева және Сара Тоқтамысова қатысты. Толығырақ осы кештен мол әсермен оралған журналист Лұқпан Хилеудің бейнематериалында. Рухани шара барысында кеш иелері қасиетті ораза айында қайырымды жасау басты борышымыз, игілікті ісіміз дейді. Шараның атауы да ерек, көпке үлгі тұтарлық керек. Ұлы даланың ән мен жыры, ақындықтың жеті қыры атты ірі жобаның мақсаты сол, өңір тұрғындарын хас өнерлерімен сусындатып, көптің көңілін көкке көтеру болатын. Рухани жаңғырудың бір тармағы ретінде ұлттық төлемдерімізді насихаттау ең бірінші. Бұл жоба республикада тұңғыш рет өткізіліп тұр, өйткені бұған дейін қаншама өнер ұжымдары, театрлар, әншілер, жайдарманшылар, Әзіз Қайық театрлары гастрольдік сапармен Қазақстанның барлық аумағын аралағанмен айтыстың бүйтіп айтыс ақындарының аралауы ешқашан болған емес. Расында әр жерде айтыс болады, Астанада, Атырауда, Арқада әр жерде айтыс болады, бірақ сол бір ақындардың бір бағдарламамен толық республиканың түкпір-түкпірін шарлап шығу тұңғыш рет болып отыр. Айтыс сахнасында алмастай жарқылдап, жастық жігермен елдің мұңын жырға қосқан азулы ақындар осы кеште де ойларын ортаға салды. Өлеңдерін жатқа оқып, тіпті әсем әуенді әндерді де шырқат. Ақындар топ айтыстың үлгісін көрсетіп, зал толы көрерменді шат-шадыман күйге бөледі. Бұл Қазақстанның барлық өңірін аралап шығу және сол жергілікті таланттарды қолдау және айтыскер ақындарды басқа да қырларын халыққа таныту осы жобаның негізгі мақсаттарының біреуі болып табылады. Себебі айтыскер ақындарды сахнада тек айтысқан күйде ғана көреді, бірақ олардың жазба поэзияда я болмаса әннің сөзін жазып жүргендерін халық бірі білсе бірі білмейді ғой. Сондықтан сол шығарма, сол туындыларды ақындар өздерінің ауыздарынан жеткізгені халыққа анағұрлым өтімдірек болады деп ойлаймын. Елде жүрген жас ақындар мен қолдау күткен қарапайым жандарға көмек қолын созу да осы шараның ұйымдастырушыларының мақсаты екен. Дарындыларды қолдау акциясы аясында жас айтыскер Қадыр Мырза әлі атындағы мәдениет және өнер орталығының қызметкері Орынбек Меңдіқұловқа 500 мың теңгенің сертификаты табыс етілді. Айтыскер ақындардың тұңғыш рет ұйымдастырып отырған өнер сапары оралдықтарды да тамаша әсерге бөлеп рухани азық сыйлағаны рас. Ән мен жырдың кешінде осындай айтулы тұлғалардың халық арасына жиі шығып тұрғаны бізге облыстық деңгейдегі көрермендер үшін таңсық дүние. Сондықтан осындай кештер жиі болып тұрса, себебі қазір неше түрлі даңғаза ән кештері көбейіп кетті ғой, оларға қарағанда қазаққа өзінің жан дүниесіне, ұлтқа пайдалы осындай жастарға ұлт ретінде біздің мәдениетімізбен, әдебиетімізді, төл өнерімізді насихаттайтын осындай бір салиқалы жиындар жиі болып тұрса, нұр үстіне нұр болар еді деп ойлаймын. Кеш соңында Қадыр сарай қызметкерлері атынан осы орталықтың директоры Бауыржан Қалиолла Алталашқа аттары әйгілі ақындарға алғыс білдіріп, ризашылық сезімін жеткізді. Ұлықпан Елеу, Дастан Бижанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.